Енді бүгінгі таңда мынау өрнегі ойуы бұзылмай сол қалпында жеткен, бірақ енді заманауи үлгіде тігіліп жүрген қазір шапандар бар, иә. Біз қыз келіншектердің үстінен көретін едік, қазір біздің жігіттеріміз де осы шапанды күнделікті өмірде әдемі тұтынып киіп жүр. Иә, жалпы ұлттық нақышы бар, ұлттық ойуы бар, немесе пішіні ұлттық нақышта тігілген киімдерді кию кез келген жерде орынды және әдемі бір сәнге айналып келетіні барлығымызды қуантады деп ойлаймын. Енді сол әдемі заманауи үлгідегі киімдерді тігуге, жасап шығаруға шабыттандыратын, немесе өткеннен хабар беретін, кез келген оюды орнымен, уақытымен қолданатындай қылып ететін нәрселердің барлығы ол әрине ескі сақталған заттар, иә. Біз ескі затты сақтасақ, алдағы уақытқа және бүгінгі күнге жақсы дүниелер шығара аламыз. Енді Астанада 1900 жылы тігілген ең көне шапан көпшілікке ұсынылды. Тарихы бір ғасырдан асады. Мәссаған. Иә, тарихы бір ғасырдан асатын киімдер қойылған көрме жайлы дәл қазір тілшіміз Аружан баяндайды. Бірге көрейік. Шерлі тарих. Қазақтың әр кезеңдегі тағдыры. Аналарымыздың өмірі. Бұл шапанның тігілгеніне түп тура 123 жыл болған. Жалпы осы жердегі 32 киімнің барлығы еліміздің түкпір-түкпірінен топтастырылған. Тұтас бір ғасырдың тарихын суреттейді. Яғни шапандар сізбен бізден жас үлкен. Сізбен бізден көрі тарихты көбірек біледі. Әрбір шапанның бойында ол аштықты көрген, ол көшті көрген, ол соғысты көрген, ол тарихтың өн бойындағы түрлі-түрлі кезеңдерді көрген. Өнер кеңістігі бұл лаборатория. Аса мақтанышпен айтатыным, бұл жобаға елімізге танымал жас мамандар қатысты. Бұл жерде музыкалық шешім де басқаша. Осыншама өнердің бір жерге тоғысып, соның қалай бір-бірімен астасатынын, сол біздің апаларымыздың тағдырын, халқымыздың тағдырын қалай көрсететінін бір жаңаша үлгіде, жаңаша бір форматта көресіздер деп ойлаймыз. Көне киімдер қаншама уақыт өтсе де сол дәуірдің ақпаратын сақтап тұр. Жәдігерді жинақтаған Гүлмира Тәтібаева солай дейді. Өзіңіз де сезініп отырсыздар. Рахмет. Әр шапанның энергиясы бар, сондықтан оларды менің киімімді құптамады. Ел ана жеке көрмем баяғыдан бері жүрегімде болған. Негізі көптеген көрмелерге қатысты, өзімнің біраз жеке көрмем өтті. Бірақ осы ана бейнесі жүрегімнен кетпейді. Біздің аналарымыздың батылдығын көрсету үшін көптеген бастан өткен қиыншылықтарды көрсетіп, соны жастарымыз бағалап, аналарымызды құрметтесе деп ой салдым. Шапандарға өң беріп, әуенмен әрленген қойылым көрменің басты ерекшелігі. Перформанс арқылы жылдар жылжып, уақыт кері айналғандай болды. Шырын ханым, айтыңызшы, дайындық барысы қалай өтті? Дайындық барысы өте қызық өтті. Мен үшін, бұл мен үшін жаңа бір жоба болды. Ел ана жобасы бұл мен үшін өте қызықтығы. Қоюшы суретшімен бірге, ол кісімен бірге енді былай айтқанда коллаборация болды да. Ана өзінің тарихы бар әдемі осы костюмдарының бәрін мен пластика арқылы, осы әртүрлі сахналар перформанс арқылы аштым. Иә, жеті кезеңді жүрек толқытар жеті оқиғаны баяндайды. Көрме маған өте қатты әсер етті, өйткені ежелгі ата жүйеріміздің, апа әпкелеріміздің осындай еңбектерін, осындай қиындықтарды басынан өткергенін көріп, жүрегім толқып кетті. Костюм жағыда, ойын жағыда өте бір жаңашыл, біз көрмеген әсер қалдырды. Бізге берген әжелеріміздің күшін көрсеткені ұнады да. Мен бір ата бабаларымыздан алған бір тірек ретінде осы тарих бізге керемет күш берген көрме деп қабылдадым. Бүгінгі көрмеде маған жаңа актерлардың ойнағаны сосын музыкалық өлеңдерді біздің әжелеріміздің өмірін көрдім. 32 киім, бір тақырып. Жеті көрініс, мың тағдыр. Шапанға сіңген тарих. Көзімізге жас келді, жүрегіміз жылап отыр, қарап отыр. Алдымыздағы сүрініп жығылып жүрген ағаларымыз не көрмеді?
осындай нәрсеге көңіліміз керек сияқты. Осыны ұйымдастырып жатқан осы кішкентай залдың ішінде, қазір осы төрт бұрышын қарасаңыз, әр бұрышында әр тарих жатыр. Гүлмарал Тәтібаева шапандарды 7 жыл бойы жинаған. Сандығында қазір 50-ден астам түр бар. Соның 32-сін алып келген. Бұл тәуелсіздігіміздің 32 жылдығына жасаған тарту көрінеді.